Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сұйықтар мен газдар қасиеттері. Қарастырылатын сұрақтар: гидростатика заңдары, сұйықтар мен газдарды өрістер арқылы сипаттау, идеал сұйықтың қозғалысы үшін Эйлер теңдеуі, сұйықтың стационар ағысы, ағын тетігі, үздіксіздік теңдеуі, ағыстың толық энергиясы, Бернули теңдеуі, динамикалық қысым, сұйықтың тұтқырлығы, ламинарлық және турбуленттік қозғалыстар. Сұйық ортаның қозғалыс заңдары және оның осы ортада ағатын денелермен әсері зерттелетін механиканың бөлімі гидродинамика деп аталады. Сұйықтың қозғалысын ағыс деп атайды, ал қозғалған сұйықтың өзін ағын деп атайды. Гидродинамикада сұйықтың молекулалық қозғалысынан ауытқып, оны ағын шегінде үздіксіз таралған тұтас орта ретінде қарастырады. Гидродинамикада сұйық сығылмайтын, тығыздығы ағынның барлық нүктелерінде бірдей, температурада бірдей болатын орта деп есептеледі. Сұйық ағысын кинематикалық сипаттау үшін сұйықтың V жылдамдық өрісін, яғни V-ның ағындағы қарастырылып отырған нүктенің R-радиус векторын және уақытқа тәуелділігін беру арқылы Эйлер әдісін пайдаланады. Орныққан ағыс жағдайында V уақытқа айқын байланысты емес, яғни оның туындысы тең. Ағын сызығы деп әрбір нүктесінде жүргізілген жанама осы нүктедегі сұйық жылдамдығы векторымен дәл келетін ағында ойша жүргізілген сызық аталады. Сұйық контурдың барлық нүктелерінен жүргізілген ағын сызықтарынан құралған бетті ағын түтігі деп атайды. Ағын түтігімен шектелген ағынның бөлігі сорғы деп аталады. Орныққан сұйық қозғалысы жағдайында ағын түтіктері сұйық бөлшектері үшін өткізбейтін қабырға сияқты болады. Олай болса, бөлшек жылдамдықтары осы бет маңайында оған жанама бойымен бағытталады. Сондықтан сұйықтың орныққан ағысында бөлшектер олардың әрқайсысы бір сорғы шегінде қалады. Реал сұйықтарда ағынның жеке қабаттары арасындағы үйкелістен ағыс күрделенеді. Ішкі үйкеліс болмайтын сұйықты идеал сұйық деп атайды. Енді экранда суретте көрсетілгендей элементар сорғысы участоктерін қарастырамыз, яғни DS1, DS2 деген екі көлденең қима аудандары. Бұл қимадағы ағыс жылдамдықтарын V1 және V2-мен белгілейтін болсақ, орныққан ағыс кезінде бір және екінші қималар арасындағы сорғы участогында сұйық массасы уақыт өтуімен өзгермейді. Яғни DM1 тең ρV1 DS2, ал DM2 ρV2 DS2. Бұл екеуі жаңа айтқандай масса өзгермейтін болса бір-біріне тең болады. Бұдан кейін, яғни оны тұрақты деп есептеуге болады. Мұнда ρ және V сорғының кез келген DS ауданы қимасындағы сұйық тығыздығының жылдамдығы, ал DM деп отырғанымыз сорғының барлық бойындағы сұйықтың секундтық масса шығыны. Бұл теңдеу бірінші теңдеу үздіксіздік теңдеуі деп аталады. Ол сығылмайтын тұтас орта сұйықтар үшін емес, тығыздығы сорғы бойымен өзгере алатын газдар үшін де дұрыс. Ал DV секунд тең VDS секундтың көлемдік шығыны деп аталады. Енді осы жерде массаны табу үшін өрнекті екі жағын интегралдаймыз. Сол кезде m секунд интеграл 0-ден s-ке дейінгі ρVDS-ке тең болады. Және dv секунд интеграл 0-ден s-ке дейінгі VDS-ке тең. Осы жердегі ρ мен ds сорғының көлденең қимасының барлық нүктелерінде бірдей болса, онда масса ρVS-ке тең болады, ал dv көлем VS-ке тең болады. Идеал сұйықтың орныққан ағынына қолдануға болатын механикалық энергияның өзгеру заңының көрнегін табайық. Оны табу үшін біз ойша T уақыт мезетіндегі бір және екі нормал қималарымен шектелген элементар сорғы участогын қарастырамыз. T плюс дельта T уақыт мезетінде сұйықтың бұл бөлігі суретте көрсетілген ағыс бағытында сорғы бойымен орын ауыстырады және бір штрих, екі штрих қималары арасында болады. Сұйыққа тек ауырлық күші және қысым әсер етеді, сондықтан механикалық энергияның жалпы өзгеру заңы бойынша dwk плюс dwt дельтаға тең болады. Бұндағы дельта қысым күшінің жұмысы. Сорғының бүйір беттеріне түсірілген қысым күштерінің жұмысы нөлге тең, өйткені бұл күштер сұйықтың қозғалыс бағытына перпендикуляр бағытталған.
Сондықтан дельта А жұмыс аудандары сәйкес ДС1 және ДС2, 1 және 2 көлденен қималарға әсер ететін ДФ1 және ДФ2 қысым күштерінің жұмыстарының айырымына тең болады. Яғни дельта 5-ші теңдеумен анықталады. Мұндағы П1 және П2 бірінші және екінші қимадағы қысым, ал В1 және В2 осы қималардағы сұйықтың жылдамдықтары. Енді осыған бірінші үздіксіздік теңдеуі шығатындайғы көрінет дейтін болсақ, В1 ДС1 тең В2 ДС2 болады. Сонымен қатар бірінші және екінші қалыптан 1-2 жаңа қалыпқа орналыстырған кездегі кинетикалық потенциалдық энергиялардың өзгерістері экрандағы көрсетілген теңдеулермен анықталады. Осы үшінші теңдеуге 4-ші және 5-ші формулалардан дельта А, дельта W, К, дельта W, П мәндерін қоятын болсақ, келесі теңдеуді аламыз. Және В1, ДС1, ДТ тең ДМ бөлінген РО. Осыған қысқартып, қарапайым түрлендіретін болсақ, РО В1-дің квадраты бөлінген 2 плюс П1 плюс РО G H1 келесі екінші нүктелердегі осы мәндердің қосындысына тең болады. Демек, 6-ші теңдеуді келесі ше жазуға болады, яғни оны тұрақты деп есептеуге болады. Ал бұл теңдеу өз кезегінде Бернули теңдеуі деп аталады. Горизонталь сорғы жағдайында H тұрақты болады. Яғни Бернули теңдеуі қарапайым түрде алынады, яғни ρV квадрат бөлінген 2 плюс P тең константы. Мұндағы P статикалық қысым, ал ρV квадрат бөлінген 2 динамикалық қысым деп аталады. Екеуінің қосындысын толық қысым деп атайды. Егер ағын түтігі сызыққа ұмтылса, яғни S шексіздікке, V, H, P шамаларын ағын сызығының қалауымызша алынған бір нүктесі үшін алуымызға болады. Идеал сұйықтың орныққан ағынында толық қысым ағынның кез келген сызығының бойында тұрақты болады. Ағын түтігі үшін ρV1 квадрат бөлінген 2 плюс П1, ρV2 квадрат бөлінген 2 плюс П1-ға П2-ге тең болады. Ағын жылдамдығын есептеу үшін ағынға 2 манометрлік түтік салынады. Статикалық қысымды өлшеу үшін қоңсы ағын сызығына параллель түтік қолданылады. Толық қысым қуысы ағынға қарсы бағытталған имек түтік көмегімен өлшенеді. Манометрлік түтіктердегі сұйық деңгейлерінің дельта ас айырмасы бойынша ρV квадрат бөлінген 2 тең ρG дельта ас шамасын бойынша ғой жылдамдықты анықтайтын болсақ 2V 2G дельта асқа тең болады. Түпкір ішке келіс реал сұйықтардың сұйық бөлігінің екінші бөлігімен салыстырғанда орналастыруына кедергі жасау қасиеті. Суретте бір-біріне дельта x қашықта тұрған V1 және V2 жылдамдықтарымен қозғалып бара жатқан екі қабат берілген, олардың айырмасы дельта V-ға тең болады. Және дельта V-ның dx-қа қатынасы шамасы бір қабаттан екінші қабатқа өткен жылдамдықтың қаншалықты шапшаң өзгеретінін көрсетеді. Сонымен қатар оны жылдамдық градиенті деп атайды. Осылайша ішкі үйкеліс күшінің модулі F-этті dv по dx-s. Мұнда сұйық табиғатына байланысты болатын пропорционалдық коэффициент F-ті динамикалық тұтқырлық деп аталады. Тұтқырлықтың өлшем бірлігі паскаль секунд. Сұйықтар ағысының екі режимі бар. Егер ағын бойында әрбір бөлініп алынған жұқа қабат көршілес қабатпен салыстырғанда онымен араласпай сырғитын болса, ол ағыс ламинар деп аталады. Егер ағын бағытында интенсивті ұйытқу және сұйық аралас болса, ағыс турбулентті, яғни қиынды деп аталады. Ағыс сипаты Рейнольдс саны деп аталатын өлшемсіз шамаға тәуелді болады. Яғни Р тең ρV орташа Д бөлінген F-ті. Немесе V орташа Д бөлінген μ. Мұндағы μ F-тінің ρ-ға қатынасы кинематикалық тұтқырлық, ал ρ сұйық тығыздығы. Сұйықтың қимасы бойындағы орта жылдамдығы V деп отырған Д труба диаметрі. Егер Рейнольдс саны 1000-нан кіші болатын болса, онда ламинар ағыстан турбуленттікке өтеді. Ал 1000-нан 2000-нің аймағында байқалады турбуленттік ағыс. Егер Рейнольдс саны бірдей болатын болса, әртүрлі сұйықтардың трубадағы ағыс режимі бірдей болады. Енді Стокс әдісіне келетін болсақ, бұл әдіс сұйықта баяу қозғалатын сфера формалы кішкентай денелердің жылдамдықтарын өлшеуге негізделген. Сұйықта түсетін шарикке 3
күші әсер етеді. Ауырлық күші, Архимед күші және Стокс тәжірибеде алынған кедергі күш F тен 6 перо РВ. Мұндағы R шариттің радиусы, V оның жылдамдығы. Шарит бір қалыпты қозғалғанда P тен FA плюс F. Немесе орындарына теңдеулерді қоятын болсақ, осыдан жылдамдық 2 ро минус ро штрих көбейтілген gr квадрат бөлінген 9 әтті. Шариттің бір қалыпты қозғалысының жылдамдығын өлшеу үш арқылы сұйықтың тұтқырлығын анықтауға болады. Енді Пуазиел әдісіне келетін болсақ, бұл әдіс сұйықтың жіңішке капиллярда және нәр арасына негізделген. Радиусы R ұзындығы L капиллярды қарастыратын болсақ, сұйықта радиусы R қалындығы D цилиндрлік қабатты бөліп алатын болсақ, осы қабаттың бүйір бетіне әсер ететін ішкі үйкеліс күші минус әтті dv по dx dx-ке тең болады. Әрі қарай орнына түрлендіріп қоятын болсақ, dx-тің орнына 2prl-ді қоюға болады. Сұйықтың орныққан ағыс үшін цилиндрдің бүйір бетіне әсер ететін күш оның табанына әсер ететін қысым күшімен теңеседі. Яғни олай болса, dv минус дельта ро 2 әтті L RDR-ге тең болады. Қабырғаларда сұйықтың жабысуы орын алады деп, яғни осьтен R қашықтықта жылдамдық 0-ге тең деп ұйғарып, интегралдау арқылы V жылдамдықты табаламыз. Ол минус дельта ро 4 әтті L R квадрат минус кішкентай R квадратқа тең болады. Осыдан сұйық бөлшектерінің жылдамдықтары параболалық заңмен таралатынын және парабола төбесі түтік осінде жатқан көрініп тұр. Т уақыт ішінде трубадағы көлемді анықтайтын болсақ, ол 8 L-дің 4 дәрежесі дельта ро Т бөлінген 8 әтті L болады. Осыдан тұтқырлық әтті 4 пи R-дің 4 дәрежесі дельта ро көбейтілген Т бөлінген 8 VL-ге тең болады. Сұйықта және газда қозғалған денелерге екі күш әсер етеді. Олардың тең әсерлік күшін R деп белгілейтін болсақ, оның бірі Rx, дене қозғалысына қарама қарсы бағытталған, екіншісі маңдайлық кедергі, ал екіншісі Ry осы бағытқа перпендикуляр көтеруші күш, яғни экрандағы суретте көрсетілгендей. Идеал сұйықтарда бір қалыпты қозғалыс маңдайлық кедергісіз болады. Егер осындай сұйықтағы цилиндр қозғалысын қарастырсақ, ағын сызығы А және Б нүктесі арқылы өтетін түзуге қатысты да, С және Д нүктесі арқылы өтетін түзуге қатысты да симметриялы болады. Яғни цилиндр бетіне әсер ететін қорытқы қысым күші 0-ге тең болады. Бұл экранда суретте көрсетілгендей. Енді осы маңдайлық кедергінің формасына және ағынға қатысты оның қалпына тәуелді болады. Бұл эксперименттік жолмен анықталатын Cx кедергі коэффициентіне ескеріледі. Яғни Rx Cx ρv квадрат бөлінген 2 S-ке тең болады. Ал көтеруші күші аналогиялық формуламен анықталады. Ry тең Cy ρv квадрат бөлінген 2 S-ке тең болады. Су көтеруші күштің өлшемсіз коэффициенті деп аталады Cy, және қанат сапасы деп аталатын K Cy-дің Cx шамасына қатынасынан үлкен болса, соғұрлым қанат осы шартты қанағаттандырады. Ағынға перпендикуляр көтеруші күштің қалай пайда болатынын түсіну үшін айналып тұрған цилиндрдің алда ауаның қалып бір қалыпты ағынның орап ағылын қарастырамыз. Яғни цилиндр қозғалған кезде өзіне тиіп тұрған ауа қабатын ілестіреді, нәтижесінде ауа ілгерілемелікпен бірге айналмалы қозғалысқа қатысады. Ілгерілемелік қозғалыс пен айналмалы қозғалыс жылдамдықтары қосылған жерде ауаның қорытқы жылдамдығы цилиндрге келіп жететін ағын жылдамдығынан артық болады. Цилиндрдің қарама қарсы жағында жылдамдықтар бір-бірінен алынады да, қорытқы жылдамдық цилиндрден алыстағы ағын жылдамдығынан аз болады. Суретте алынған ағын сызықтарының таралуы көрсетілген. Қай жерде жылдамдық көп болса, сол жерде ағын сызықтары жиі орналасқан. Бернули заңы бойынша қай жерде жылдамдық көп болса, қысым төмен және керісінше. Басқа бір жағдайда циркуляция дененің айналуынан емес, басқа себептерден болуы мүмкін. Көтеруші күш пайда болу үшін тек денені орап өтетін ағынның циркуляциясы болуы маңызды. Осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Бекіту сұрақтарына келетін болсақ, ағын сызығы және ағын түтігі дегеніміз не? Бернули теңдеуін қорытыңыздар. Сұйық қандай ағысы ламинар және турбуленттік деп аталады? Рейнольдс саны нені сипаттайды? Қандай құбылыс сұйық тұтқырлығы деп аталады?
динамикалық тұтырлық коэффициентінің физикалық мағынасы қандай? Осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.